Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде Ржев қаласының түбінде болған Марс атты құпия әскери шайқастар ұзақ уақыт бойы айтылмай келді. Бұл тарихи оқиға қоғам назарына бертін келе ұсынла бастады. Қазір 10,000 қазақ жауынгері опат болған қаланың түбінде сарбаздардың рухына арнап ескерткіш орнатқан. Онда іздестіру топтары әлі де майдан даласында қаза болған жауынгерлердің сүйектерін тауып қайта жерлеу рәсімдерін жүргізуде. Ну это самолет, остатки самолета станет. И-16. Винт, редуктор винта. Здесь у нас много, здесь просто у нас наложено. Здесь миномет лежит Максим, пулемет Максим лежит. Иван Кабанов соғыс жылдарындағы қаруларды қалпына келтіріп, жеңіс мерекесіне қарсы ескерткіш орнатып, қаза болған белгісіз жауынгерлерді іздестіретін топтың мүшесі. Бұл топ Ржев қаласы түбінде қаза болған жауынгерлерді 1985 жылдан бері қайта жерлеп келеді екен. Талай боздақтардың сүйектерін тауып, хабарсыз кетті деген жауынгерлерді анықтап, туыстарына қайтардық дейді олар. Боксы специально построены для хранения останков, которые находят поисковые отряды до момента перезахоронения. Сейчас у нас здесь уже более 1000 останков находится. Вот. Среди них есть и воины-казахи. Адамзат тарихындағы қанды шайқастардың бірі осы Ржев қаласы түбінде өрбіген екен. Тарихшылардың соңғы мәліметіне қарағанда дәл осы жерде 2 миллионнан астам адам опат болған екен. Олардың арасында қазақ жауынгерлері де аз болған жоқ. Екінші дүниежүзілік соғыстың тарихынан белгілі, Ржев қаласын фашистер 1941 жылдың күзінде басып алған. Себебі Ржев жау үшін Мәскеуге кіретін стратегиялық тиімді плацдарым еді. Яғни осы шаһар арқылы Мәскеуді басып алу неміс басқыншыларының негізгі әскери тәсілі болды. Ал бұл кезде кеңес әскерінің қолбасшылары қаланы жаудан босатып алу үшін 15 ай ішінде 4 әскери операция жүргізді. Марс деген құпия әскери операцияға еліміздің Алматы, Ақтөбе қалаларында жасақталған ұлттық 100-ші, 101-ші атқыштар бригадалары қатысты. 10,000-ға жуық қазақ жауынгері не бары мүмкіндік кескілескен қанды шайқаста тегіс қырылды. Как историки доказывают, военные, что это должно быть выделено отдельным моментом. Вот. А не освещались эти события по причине того, что наши армии не добились здесь каких-то существенных успехов, вот, понесли очень тяжелые потери. Осы жойқын соғыста жер жастанған жерлестеріміздің ерлігін мәңгі есте қалдыру мақсатында Ржевте 2010 жылы қаза болған жауынгерлердің есімдері жазылған мемориалдық кешен тұрғызылды. Бүгіндері ескерткішті қалпында сақтап тұру үшін Ресейдегі Қазақстан елшілігі зор үлес қосып келеді. Наши солдаты защищали одну страну, общую, когда она у нас была одна. Вот. И поэтому это такие вот мероприятия, скажем, да, это очень нужно. И они, я думаю, должны быть. Хорошо бы, если бы была общественность нашего города привлечена к этому. Өлім аңғары деп аталған адам шығынымен ерекшеленген Ржев түбіндегі шайқасты кеңес үкіметі аса жарияламауға тырысты. Қалаға жауынгерлік даңқ атағы тек 2007 жылы берілді. Бейбіт өмір үшін жан берген жауынгерлердің ерлігі ешқашан ұмытылмайды. Ер есімі ел есінде дейді қала тұрғындары. Советский Союз весь воевал, конечно, и есть и якутам памятники, украинцев много, весь Союз. Именно вот Казахстан, да, это мы хорошо помним. Потому что много вот про это говорили, что вот здесь много казахстанцев погибло, поэтому именно жители города знают. Руслан Оспан, Тимур Алтынбаев, Ржев қаласынан.